Саламатсыздар ма балалар? Бүгінгі біздің өтетін тақырыбымыз механикалық жұмыс және энергия. Механикалық жұмыс дегеніміз жалпы күштің әсерінен дененің орны ауыстыруы. Ал энергия дегеніміз дененің жұмыс істеу қабілеті болып табылады. Алдарыңызда осы тақырыпқа байланысты керекті формулалар берілген. Дәптерлеріңізге түртіп жазып алсаңыздар болады. Жұмыс формуласы қуаттың потенциялық және кинетикалық энергияның формулалары берілген. Олай болса, бір есептер шығарып көрейік. Бірінші есеп. Поезд локомотиві 36 км жылдамдықпен қозғалып келе жатыр. Егер оның тарту күші 400 кН болса, 10 секунд ішінде атқаратын жұмыстың шамасы қандай? Яғни бізде жұмысты табу керек. Алдымен берілгенін жазып алайық. Бізде берілгені жылдамдығы 36 км сағат. Бұжыға айналдырып жазсақ, километрді айналдырамыз 36 мың, сағатты секундқа айналдырамыз 3600. Бөлеміз, сонда бізде қалады 10 метр секунд. 10 метр бөлінген секунд. Енді бізде берілгені күш, тарту күші. Сонда бізде бұл 400 килоньютонға тең. Бұжға айналдырсақ, 4 көбейтілген 10-ның 5 дәрежесі ньютон. Енді бізде уақыт берілген 10 секунд. Бізге табу керек жұмысты, яғни аны. Енді бізде керекті формулалар, негізгі формула бізде жұмыс тең, яғни А тең F көбейтілген S, яғни жол. Енді бізде күш берілген, ал S-ті біз В және Т арқылы тауып алсақ болады. Сонда орнына қоямыз. F көбейтілген В көбейтілген Т. Біз S-тің орнына қойып жатырық. Мына жерге жазып қойсақ болады. S тең бұл В көбейтілген Т. Яғни S-тің орнына қоя саламыз. Енді орнына мәндерін қойып жазайық. 400 мың, яғни ашып жазатын болсақ, көбейтілген 10 көбейтілген 10 бізде 100-ге тең. Тең болады 4 көбейтілген 10-ның 7 дәрежесі, балалар. Мұнда біздің жұмысымыз 4 көбейтілген 10-ның 7 дәрежесі джоульге тең болады екен. Не балалар? Сонда бізде А тең 4 көбейтілген 10-ның 7 дәрежесі джоуль. Балалар, менің есеп өте оңай. Барлығыңызға түсінікті деп ойлаймын. Келесі есеп бізде 20 метр секунд жылдамдықпен қозғалған дененің кинетикалық энергиясы 4 джоуль болса, оның массасы. Алдымен берілгендерін жазып алайық. Бізде В берілген, ол 20 метр секундқа тең. Енді бізде кинетикалық энергия берілген. Ол бізде 400 джоульға тең.
4 джоульға тең. Бізге табу керек массаны, яғни М-ді табу керек. М тең белгісіз. Енді алдымен негізгі формула, кинетикалық энергияның формуласын жазып алайық. Кинетикалық энергия бір бүтін оннан екі бүтілген М көбейтілген оның квадраты. Енді осы жерден М-ді тауып аламыз. Сонда бізде 2 көбейтілген кинетикалық энергия бөлімінде В квадрат. Енді аламызда орнына қоямыз. 2-ні көбейтеміз кинетикалық энергия, яғни 800 болады. Және В-ның квадраты, 20-ның квадраты бізде 400. Бөлеміз, сонда 2-ге тең. Сонда бізде массасы 2 килограммға тең болады екен. Назар аударайық. Бізде массасы 1 тонна автомобиль 72 км/сағат жылдамдықпен қозғалады. Үйкеліс коэффициентінің максимал шамасы 0,7. Автомобильдің минимал тежелу жолын табу керек. Алдымен берілгендерін жазып алайық. Бізде берілгені масса, яғни М тең 1 тонна. Ол бізде 1000 килограммға тең. 1000 килограммға тең. Енді бізде жылдамдық берілген 72 км/сағат. қ.б.ж-ға айналдыратын болсақ, 72 мыңда бөлеміз 3600-ге. Сонда бізде болады 20 метр бөлінген секунд жылдамдық. Енді бізде нью берілген, яғни үйкеліс коэффициенті. Ол бізде 0,07-ге тең. 0,07. Және еркін су үдеуі 9,8 немесе 10 деп алсақ болады. 10 метр бөлінген секунд квадрат. G. Енді бізде табу керек бізде тежелу жолы, яғни жолды. L деп алайық. Енді қараңыздар. Бізде берілген кинетикалық энергия үйкелістің әсерінен ол жылулық энергияға ауысады. Үйкеліс күшінің әсерінен, яғни екі формуланы біз теңестіріп аламыз. Бірінші кинетикалық энергияның формуласы тең болады mg көбейтілген мю және L-ға. Енді біз осы жерден L-ді тауып аламыз. Сонда V квадрат M мен M қысқарады. V квадрат 2 G и мю. Үйкеліс коэффициенті. Енді орындарына қоямыз. В бізде 20 метр секунд квадраты бөлімінде 2 көбейтілген 10 көбейтілген 0,07 тең болады. Қысқартып жіберетін болсақ, 200 бөлінген 7.
сонда тең болады 28,10, яғни жуықтап алғанда 29 деп алсақ болады, иә, 29 метр. Яғни тежелу жолы бізде 29 метрға тең болады екен. 29 метр. Балалар, мына есепті өздеріңіз шығарып көріңіздер. Бастапқы жылдамдығы 4 метр бөлінген секунд, массасы 5 килограмм, денені тоқтату үшін қандай жұмыс атқару керек? Берілгені жылдамдық, массасы және в соңғы деген жұмысты табу керек. Есепті шығарып, жауабын пікірге жазып кетсеңіздер болады. Бүгінгі тақырып сіздерге түсінікті болды деп ойлаймын. Есептерді шығарып, формулаларды өзімізге түртіп жазып аламыз. Сау болыңыздар.